Қадірменді көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта махаббат символының королі, арулардың жүрегін жаулап үлгерген жас әнші Асланбек Рүстемов. Қош келдіңіз, Асланбек. Қош көрдік, рахмет шақырғандарыңызға. Сізде де келгеніңізге көптен көп рахмет. Ең алғаш, сіз Алматыда білім алдыңыз, е? Қандай мамандық бойынша өзіңіздің қазіргі әншілік мамандықта ма, әлде басқа мамандық бойынша білім алып бердіңіз? Эстрадалық ән салу мамандығына бітірдім. 4 жыл бойына. 2021-де. Одан кейін? Одан кейін қазір жоғары білім алып жатырмын. Музыкалық теоретик. Осы өзіңіз мамандық бойынша, е? Керемет. Ал қазіргі таңда сіздің репертуарыңызда қанша ән бар? Қазір соңғы әнмен 5 ән бар. 5 ән. Авторлық 5 ән. Авторлық өзіңіздің 5 әніңіз. Байқағаным көбінесе әндеріңіз махаббат жанрына арналған, е? Не себепті махаббат, неге басқа жанрда жазып көрмеске? Білмеймін, басқа жанрда өзім музыкамен емес, оны прям басқаша жеткізгім келеді. Ал махаббатты өзімнің ішімде болып жатқан сезімдерді, атмосфераны, осы барлығын не сезініп жүрмін, соның барлығын сізбен әнмен жеткізген маған оңайырақ. Сөзін сіз өзіңіз жазасыз ғой, иә? Авторында, мотивінде, текстінде барлығын өзім жазамын. Керемет. Бірақ ол кезде шабыт келген кезде пайдаланып қалу керек та. 5-10 минут уақыт болады. Ал шабыт қай жағдайда келеді көбіне? Шабыт деген ол қиналған кезде келеді. Депрессияға түскен кезде, стресске түскен кезде. Сол жағдайда жазаласыз, иә, тек. Ал осы соңғы шыққан Аппадемі әніңіз, ең соңғы шыққаны, иә? Сол әніңіз бір жанға арналған ба, әлде вирус кезінде жаза салған әніңіз ба? Жоқ, ол ешкімге арналмаған. Оны осы жақында сөйлескен бір қыз бар, сол қызға арнаймын. Ал қазір сіздің екінші жартыңыз бар ма? Белгісіз, мүмкін бар, мүмкін бар, мүмкін жоқ. Оны просто жеке өмір болғасын, көп қозаған келмейді. Айта беріңіз. Жарайды. Ендеше осы орта буындағы жастардан өзіңіздің үлгі тұтатын, өзіңізге сол адамдай болғым келеді деген әнші бар ма? Жоқ, ондай адам вообще жоқ. Потому что мен барлық адамды өзім сияқты көрем, өзім қарапайым боласын, оларды да тоже самое көрем, да? Ойбай, например, Марсель, Мирас, 91 деген сияқты ондай жоқ та, Димаш деген сияқты. Бәрін барлық адамды бірдей көрем. Біреу жоғары, біреу төмен деп айтқан келмейді. Түсінікті. Ал өзіңіздің осы бір сұхбатыңызда Жанар Дұғаловамен бет жазғым келеді деп оқығаным бар, естігенім бар, иә? Ал қазір мүмкін өзгерген шығар. Басқа әншілер көп, орта жас буындағы әншілер көп. Солардың бірімен неге жазбасқа? Жазғым келеді Жанар Дұғаловамен, потому что ол бір сөзбе айтқан кезде фирматчикада барлық жағынан жақсы айтады әнді, өнерді дұрыс жеткізеді. Ал ер адамдардан алатын болсам Батыр Маликовпен жазғым келеді. Батыр Маликов. Ал орта буындарда басқа жоқ па? Жоқ. Мысалы қазір бар ғой, Тұрар бар. Білем, айтып отырғанын түсініп отырмын. Неге, иә, сол білем, олармен наоборотмен конкуренция жасағым келеді. Олармен дуэт жасағаннан гөрі олармен бірге бір толқында бір буында бір жүргім келеді. Ал қазір өзіңіз тек қана Қазақстанның аумағында емес, неге шетелге шығып бағыңызды сынап, сол жаққа мүмкін танымал болып кетерсіз бұдан да? Иә, Алла қаласа бұйырса жоспарда бар. Голос Россияға қатысуға. Бірақ енді қазіргі болып жатқан жағдайға байланысты ол план әзірге стопта тұр. Но бірақтан да The Voice USA болсын, Голос Россия болсын, международный конкурсқа қатысу басты мақсатта. Басты мақсатта, бізде. Ал өзіңіз негізінен байқағаным, әлеуметтік желілерді көп пайдаланбайсыз. Не себепті? Қазір енді TikTok бар, жаңа басқа да әлеуметтік желілер көп, иә? Жастардың тез танымал болып кетуіне үлкен бір үлес қосады олар. Мүмкін сізде соны пайдаланып, тез танымал болып кетпеске неге? Негізі маған осы жақын арада
жазда дос болғам ұсынған. Тикток түсіріп көрдік, и жұмыста шықты кәдімдей. И мен кавер айтып бастадым да, уже адамдарға ұнады сол кезде. Бір видеом өтіп кетті рекомендацияға. 300 мың просмотр болып, 250 мың просмотр болып, и сөйтіп кетті. И одан кейін ол дос болғам Польша кетіп қалды да. Одан кейін қазір сүретін адам жоқ та қасымда. Қазір енді басқалар өздері түсіріп арқылы ақша тауып та жатады мысалға, иә? Жастардың енді мүмкіндік көп қой қазір. Білмеймін, өз басымда кәдімгідей таза еңбекпен көтерілгім келеді. Қазіргі таңда өзіңіз мамандығыңыз бойынша жұмыс жасап жатсыз ба әлде? Жоқ, қазіргі таңда бір жерде жұмыс жасап отырмын ғой, деп айтқанда. А, бөлек, иә? Мамандыққа қатысы жоқ. Мамандыққа қатысы жоқ. Мамандық бойынша жасап көрдім, бірақ ол менікі емес екен. Ал бұл әншіліктен бөлек өзіңіздің хоббиіңіз бар ма? Хоббиім спортпен айналысу. В основном футбол, бокс. И одан кейін хобби ретінде алып көрсем болады. Қазір айналысып жүргенім жеке бизнесте, бірақ қандай екенін айтқым келмейді. Бірақ шет жағасы да просто. Сол жолды бастадым. Қасыма жақын деген дос балаларымды тартып бастадым. Егер де мысалы өнер жолынан бөлек сізге таңдау берсе, қай саланы таңдар едіңіз? Мүмкін жаңағыдай хоббиіңіз дегендей сол бағытқа кетесіз бе, әлде өнер жолын таңдар ма едіңіз? Сіз үшін қайсысы ыстық? Егер де мен әнші болмасам, ұшқыш болатын едім. Ұшқыш болатын едіңіз. Кішкентай кезіңізден соны армандадыңыз, иә? Бүкіл ғаламшарды аралап, барлық нәрсені зерттегім келеді. Өзімнің ішімдегі ойым. Қазіргі таңда енді өзіңіздің болашаққа қойып отырған қандай жоспарларыңыз бар? Мүмкін осындай әндер шығарамын, немесе тағы да басқа жаққа барып өзімнің бағымды сынап көремін деген бар ма жоспарларыңыз? Басқа қалаға кету бұйырса бар. Где-то 3-4 айдың аралығында Алматыға немесе заграницаға. И одан кейін авторлық әндер осы жақын арада шығатын болады. Қысқа таман, декабрьге таман шығатын болады. 2-3 авторлық ән дайын тұр. 2-3 авторлық әніңіз дайын, иә? Қай уақыттарда шығады? Айта аласыз ба, көрермендерге мүмкін қызық шығар қазір. Асыға күтіп жүрген көрермендер бар. Немесе ноябрьдің аяғында, немесе декабрьдің басында. Желтоқсан айының басында. Соңғы қатысқан шараңызда басқаша стилде орындау деп жазғансыз. Қандай стилде, қандай ерекшелігі бар? Ол концертте біздер басқашада ағылшынша ән орындадық. И ол жерде рэп партиясын бір сөзбен орындадым. Вокал емес, рэп бойынша өзімді сынап көрдіңіз? Иә, сынап көрдім. Өзіме ұнады. Ұнады, иә? Ұнады кәдімгідей. Енді алда уақытта жоспар бар ма? Рэп стилінде айту? Әрине бар. Сол рэп стилінде қалай ойлайсыз? Махаббат жөнінде ма? Мүмкін басқа да стилдер, басқа да жанрлардан? Болады, негізі басқа да жанрлардан көруге. Қазір енді авторлық өзіңіз бар ма? Алда жоспарларыңызда махаббаттан бөлек? Махаббаттан бөлек әзірге жоқ. Әзірге жоқ. Ол просто мен музыканы жалғыз өзім емес, қасымда Азатбек, Нұрым, Бекзат деген өзімді дос балдарым бар. 4 бала. Сол 4-еміз істейміз музыканы. Мен самый главный. Өзіңіз емес, иә? Иә. Текст мен мелодиясына көмектесем, олар бейтін шығарады, үлестерін қосады өздері, білет өздерінің жұмыстарын. Сол. Ал бұл енді махаббат жөнінде әндеріңіз өте көп. Иә. Бұл өлеңдер енді біреуге арналған шығар. Немесе келесі ән біреуге арналады деп айта аламын. Олжан өзі біле ма? Олжан өзі білмейді, ертеңнен шыққасын көреді ғой бұйырса. Түсінеді, өзі түсінеді. Түсінеді бұйырса. Ал егер де мысалға жаңа айттыңыз, өздеріңіз әндеріңізді шығарасыздар 4 адам болып, ең алғаш сіздердің әндеріңізді кім тыңдайды? Кімге тыңдатасыздар? Күшті сұрақ негізі. Мүмкін осылай деп қателіктерін айтатын бір жан бар ма? Ең алғаш тыңдатып. Өйтіп жасайтын адамым жоқ. Сол 4-емізді тыңдап шығамыз. Потом мен тыңдатқым келеді. Сол
бір адамға. И одан кейін жұмыстағы бір дос болған бар. Кішкене разбираться талады да музыкадан. Соған тыңдатам, қалай шықты деген сияқты. Олардың комментариясын тыңдаған ұнайды маған. Бірақ мен өзімдікін проблема жасайтын адам. Қалай, мен қалайым. Ол жандардың пікірін тыңдайсыз, иә? Бірақ та бәрібір өзіңіздікін жасайсыз. Бәрібір өзіңіздікін жасайсыз. Онда неге ол адамдардың несін сұрайсыз мысалға? Мүмкін қателік жақтарын айтатын шығар, иә? Иә, сол. Мүмкін ой қосатын шығар сізге. Бірақ полностью сол нәрсені өзгерте аламын деп айта алмаймын. Оның ішінде 50% өзімдікі болып шығады. Егер де жаңағы айттыңыз, иә, тағы да шет елдерге шығып жатырсам деп, тағы да қандай шет елдерге шығып, немесе шет ел әншілермен фит жазу ойыңызда бар? Өзіңіздің енді армандарыңыз, мүмкін ол арман емес, болашақта орындалатын шығар. Мүмкін, бәлкім. Ойлап көрдіңіз бе сол жағын? Иә. Неге болмасқа? Так, Харри Стайлспен, Шоун Мендеспен жазуға болады. Өзіме ұнайтындар. Бірақ бұйырса, Алла қаласа, оған дейін возможностьтар заман өзгеретін сияқты. И сол жаққа біздер жететін сияқтымыз деп ойлаймын өз басым. Қазір енді орта жас буын әншілері көбіне танымал болып келе жатыр, иә? Жоқ емес, бар деп айта аламын. Жақсы әндері бар. Мысалы, сіздер де соның қатарына қосылып, әншілік енді қалай ойлайсыз жалпы? Әншілік мамандық болсын, әншілер болсын, қай жылға дейін бұл жалғасады деп? Орта буындар, мысалы, үлкен буындарды енді қазір көп тыңдайды десем, қателесетін шығармын, иә? Қазіргі жастар көбіне орта буындар тыңдайды. Мен ойлаймын, әр адамның өзінің бір уақыты болады сияқты. Өзінің бір айтады ғой, пик популярность дейді ғой, бір сөзбен. Сол бір уақыт болады. И сол кезде адам өз-өзін көрсетіп, прям доказать етсе, мойындатса халыққа. И уже болды, ол халық сол әншіні доказатындайды. Например, ол Қайрат Нұртас. Например, ол Димаш Құдайберген. Например, ол қазір жастардың бәрілетіндайды, 91-ды. Өздерінің кін дәлепсет, ал қазір бәрілетіндайды. Қандай ән шықса да, өтсе де, өтпесе де, оның полюбым өткізетті. Бірақ енді қазір өзіңіз көріп жүрген шығарсыз, иә? Орта жас буындардың өлеңдері, әндері бәрі бір келкі сияқты, бәрі бір-біріне ұқсас сияқты. Не себепті, мысалға, бұрынғы өлеңдер мүлден басқа? Орта жас буындардың өлеңдері де мүлден басқа? Жоқ, мен өз басым ешқандай адам жамандаған келмейді. Істеп жатыр, олар өздері үшін істеп жатыр да. Өздерінің аудиториясы үшін істеп жатыр. Ойлаймын, қазір сондай уақыт сияқты. Бір сөзбен TikTok-тың заманы сияқты. Олар қазір TikTok-қа арналған ән шығарады. И оңай немен жолмен көтеріліп кету ғой бір сөзбен. Мен өзім солай ойлаймын. Бірақ ешкімге жамандық тілемеймін. Жасаса жасай берсін өздерінің жұмысы деп ойлаймын. Ал алдағы уақытта өзіңіз шет елге, әзірге енді шет елге болмаса да, Алматы қаласына барып, әрі қарай өзіңіздің өнеріңізді, әншілікті жалғастыру ойыңызда бар ма? Бұйырса бар, бірақтан да мен ойлаймын, Атырау болсын, Алматы болсын, разница ондай қатты емес. Мен өзім көріп келгесін, лучше Атыраудан барлығын пісіріп, бір қазанға деген сияқты. И одан кейін Алматыға оны апарып, бір сөзбен дайындау. Сол жаққа барып, иә. Қазіргі таңда Атырау қаласының оқырмандарыңыз саны қандай? Қанша оқырманыңыз бар? Инстаграмда ма? Инстаграм болсын, жалпы әлеуметтік желіде болсын, бұл айда. Санап, не істеп көрген жоқпын. Бірақ соңғы шыққан концертті фотоға түсіп, кәдімгідей танып жатады. Қолдау молынан болды шынында. Ол да енді үлкен еңбектің жемісі ғой. Әрине. Сол өзім күткен жоқпын ондай қолдауды негізі, бірақ жақсы болды. Ендеше, Асланбек мырза, егер де мысалға 10 жылдан кейін сіз өзіңізді қалай елестетесіз? 10 жылдан кейін осындай адам болсам, немесе осындай жетістіктерге жетсем деп. Мүмкін ойлайтын шығарсыз, иә? Так, 10 жылда, білмеймін, уақыт 5 жылда бәрі өзгереді ғой. Сол себептен айта алмаймын, мынандай болғым келеді, мынандай болсам екен деген сияқты. Қай бағытта көресіз өзіңіз? Неше түрлі бағытта. Өнер болсын, бизнес болсын,
әртүрлі де. Мүмкін Атырауда болмайтын шығармын, басқа жақ көшіп кету ойында бар шығар деген сияқты. Иә, жоспарларыңыз да бар, иә, ол негізі. Бар, бар. Ендеше қазір біз өзіңіздің мына соңғы шыққан әніңізді орындап берсеңіз қалай қарайсыз? Тыңдамаған, тыңдап көрмеген көрермендер болса, немесе өзіңізге ұнайтын әніңіз бар? Хорошо. Бір әніңізді орындап көрсеңіз, кавер ретінде ма, қалай? Балалық демім басылды, қалам ба енді көрімай, солай. Сезім келет әлімді мұң түрлі жарқ көзбен, аққара менің мінде айнадан бейне көремін. Ай-ай-ай, неге жоғалып енді, ай-ай-ай, неге сезім келет. Бұл ән? Кішкентай кезіме арналған ән. Кішкентай кезімізде. Проблема жоқ, ойым жоқ кездерге. Қайттан. Одан кейінгі өлеңдеріңіз, онда сізде әндеріңіз проблема кей, кешіңіз. Әртүрлі жағдайларға байланысты шығарылған, иә? Түсінікті. Ал кішкентай кезіңізден өзіңіз негізі әншілікті армандадыңыз ба? Әлде осы таңдауды кейде айтып жатады ғой, ата-анам таңдауы бойынша деп. Мен білмеймін. Ата-анама бір сөзбен ризашылығым бар. Ол кісілер маған сенді, әлі де сенеді. Сол себептен мен өзімдікін соңына дейін мойындатамын. То, что бекерден бекер мен өнер жолын таңдаған жоқпын дейді. Олар негізі, әрмен қарай жалғастырамын. Олардың жалпы ұсынып не істеп көрді, может, мұнайшы боларсың деген сияқты. Мамандықтарды айтып көрді, иә? Мүмкін осы салаға кететін шығарсың дегендей. Айтып көрді. Әрине, енді өнер жолы ол оңай жол емес. Ал қазір мен сізге кішігірім ойын ойнатқым келіп отыр, иә? Өзіңіздің сүйікті бір әніңізді әртүрлі стильде. Қазір енді сіз махаббат жанрында айтасыз, иә, көбіне. Иә. Өзіңізді сынап, басқа стильдерде ән айтып көрсек, қалай қарайсыз? Давайте көрейік. Ендеше қандай әнді орындайсыз? Кейіпкерді орындасам ба екен, немесе қиын оңай ма екен? Өзіңіздің сүйікті әніңізді. Давайте қиын оңайды. Қазір мен сізге ендеше төрт стильде көрейік. Ең бірінші рок стилінде. Айтып көр. Қиын оңай таусылды сезінгенім. Қиын оңай жетеді сезінгені, қиын оңай, қиын оңай. Керемет, рахмет. Келесі джаз стилінде. Қарап көреміз бе? Хорошо. Қиын оңай, қиын. Оңай, таусылды сезімі, жетеді сезімі. Керемет. Ендеше, Асланбек мырза, қазір біз сізге ерекше болсын деп, бір стилді айтпай қояйын, иә? Осы өлеңіңізді әдемілеп тұр бір поэзия ретінде. Сіз оқып көрсеңіз. Шексіз әлем. Менің көзім түсінде тек сені көрген. Қиын оңай таусылды сезінген. Қиын оңай жетеді сезінген. Қиын оңай бұл өмір қиын оңай. Керемет. Поэзия тақырыбында бұл енді жақсы келетін сияқты, иә, өлеңіңіз? Иә, солай сияқты. Енді сізді тек қана махаббат жанрында емес, әр жақты стилде сынап көрдік. Өзіңізге мүмкін жаңағыдай ұнаған айттыңыз ғой, рэп ретінде де көрдім дедіңіз, иә? Алда уақытта көптеген әндеріңіз жарық көрсін. Тек қана махаббат жанры емес, рэп ретінде, рэп стилінде, немесе жаңағыдай рок стилі, мүмкін поэзия. Асланбек мырза, сізге осылай студиямызға келіп, бағдарламамызға келіп таңғы уақытыңызды бөлгеніңізге сізге алғыс айтамыз. Сонымен қатар, алдағы шығармашылығыңызға мол табыс тілейміз. Өміріңізге де алда ойластырған жоспарларыңызға
табыс тілейміз. Қандай 2-3 авторлық өлеңі бар дедіңіз. Тез арада соны көрермендерге ұсынсаңыз. Ендеше біз бағдарламамызды әсем әуенмен жалғастырамыз.